Қазақы қоғамда азаматтық қоғам бар ма? Соңғысын қалыптастыруды мақсат қылған Азаматтық Альянс ұйымы билік, қоғам, бизнес үшбұрышының әр қабырғасын берік ұстауға қызмет қылып жүрміз дегенді айтады. Мемлекеттік емес ұйымдардың ішінде беделге Е Альянс қазір елдің 16 аймағында жұмыс атқарып келеді. Мемлекет пен қарапайым тұрғындардың арасында алтын көпірге айналу негізгі мүддеміз дейді ұйым директоры Лима Диас. Осы күзде мемлекет басшысы Қасымжо Токаев сөздерінің арасында елдегі қоғам белсенділерінің көңілінен шыққан мына бір тезисті тауып айтты. Ол жай ғана еститін емес, тыңдай алатын, сөзін іспен дәлелдейтін мемлекет құру. Бірақ осы екі жақты диалогты құру үшін бір-бірін сыйлау немесе бір-бірінің алдына кесе-көлденең тұрмау секілді қасиеттерді бойға сіңіру керек. Әр қайсысы ойын ашық әрі еркін жеткізе біліп, өз позициясына берік болу қажет. Осы ретте бізге Азаматтық Альянсқа артылатын жүк ауыр. Отстаивать свою позицию. Азаматтық Альянс жастарға көбірек сенім артады. Олар белсенді болса, қоғам белсенді. Сол үшін ұйымның әр облыстағы, әр аймақтағы филиалдарында жұмыс істейтін жастардың үлесі басым. Сонымен қатар таяу арада өткен зерен білім беру лагері секілді шаралар арқылы жастардың билік және бизнес өкілдерімен тілдесіп, пікір алмасуына да жағдай жасалып келеді. Стараемся привлекать бизнес к этому диалогу. Азаматтық Альянстың тағы бір ерекшелігі диалогқа бизнес өкілдерінің қатыса алуы. Бұл өте маңызды тармақ. Қазір біз Атамекен Олттық Каскерлер Палатасы мен өзге де ірі компаниялармен бірігіп, жұмыла жұмыс атқарып жатырмыз. Мақсатымыз қайырымдылықпен, демеушілікпен айналысқысы келетін, бірақ оның жолдарын білмейтін кәсіпкерлердің үнін халыққа жеткізу. Сәйкесінше, мұқтаж жандардың даусын оларға естірту. Мысалы, арыстағы трагедия кезінде елдегі осы үш тармақтың, яғни билік, қоғам, бизнес өкілдерінің жұмылған жұдырықтай іс атқаруы азаматты қоғам қалыптастырудағы еңбегіміздің зая кетпей жатқандығының айғағы болғандай. Жылма-жылы өткізілетін азаматтық форумда әр сала өкілдерінің диалог алаңына айналды. Оны ұйымдастыруда дәл осы Азаматтық Альянстың алар орны ерек. Олар қоғам мен билік арасындағы баланстың бұзылмау үшін еңбектеніп жүргендерін айтады. Және мемлекеттің ең басты демеушісі де, қолдаушысы да халық екенін алға тартады.